вице-премьерлердің деңгейінде, тіпті департамент басшыларының өзі де өз салаларын білмейді, өз министрліктің бағыт бағдарын, нақты бағдарламаларын білмейді, айта алмайды. Көптеген мынау ашық алаң сияқты бағдарламаларға шыққан кезде мен өзім жиі бақылайтын, сол саланың департамент басшылары да келіп қалатын кездері бар. Қағазға қарап, жаңағы сандар қандай болды екен дегендей үңіліп, бір сұрақ журналист қойса айта алмай, қысылып тұрғанын көреміз. Демек, ол адамдар өз орындарында отырған адамдар емес. Менің ойымша, мүмкін білікті сол қағазға есепті жасап беріп отқан адам білетін шығар, бірақ ол аға қызметкерден арасып жатқан жоқ. Олардың төбесінен озып кететіндер бар, парашютпен түсетіндер бар, қоңыраумен түсетіндер бар. Солар өздері дым білмей, сол халықты басқарып отыр. Меніңше осы бүгінгі қоғамның үлкен бір тежегіш күші болып отыр деп ойлаймын. Бұл демек саяси реформалар өзгеру керек алдағы уақытта деп есептеймін.